Жер ғой, біз 9-шы орын әлемде. 9-шы орын. Жердің үлкен кеңдігінен 9-шы орын. А іш тарлықтан 1-ші орын аламыз біз. Соны ұмыту керек та бізге негізі. Көбіне айтамыз ғой, тәуелсіздік алдық, үйттік, бүйттік дейміз ғой. Мен жақында бір видео тауып алдым да, хронология, Совет Одағының тарағаны. Қараңыздаршы, мына қазір экранға назар аударайық. 91-ші жылы Совет Одағы былай тараған екен, оказывается. Мына 90-шы жыл басталып кеткен екен. Литва, Латвия, Эстония. Сразу фан-фан кетіп қалған. Одан кейін барып жаңағы Грузия, Армения, одан ары қарай жаңағы Украина, Белоруссия. Қазір ойлап отқан шығарсыздар, Қазақстан осы, аз күтіңіздер, аспаңыздар. Молдовия кетті, Азияға көшті. Әзірбайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан. Енді біз шығар? Жоқ, Ресей. Ең соңында біз. Ай, біз олардан шықтық па деп жүрсек, бәрі бізден шыққан екен ғой, оказывается. Бізден тәуелсіздік алып шығып кеткен екен ғой. Біз ең соңында қалған екенбіз ғой, оказывается. Есік жауып, ешкім қалған жоқ па, ау? Жалғыз өзіміз асықпай, есік кілтеп, оказывается бар ғой, сіздердің кілті бізде. Біз асықпайтын, сабыр түбі сары алтын дейтін халықпыз. Біз асықпай, халықтың саны да өсіп жатыр, асықпай еліміз де өсіп жатыр. Асықпаған арбамен қоян алады дейді қазақ. Бекер айтпайды. Сондықтан да сабыр түбі сары алтын.